Сәлем, достар! Екі басты жылан бұл шындық па? Шығыста көптеген адамдар жыланды білетін адам әлемді және оның жаратылысының құпияларын біледі деп санайды. Жылан өзінің мінез құлқы мен құрылымының ерекшеліктерімен таң қалдырады. Бұл тіршілік иелері жерде, ағаштарда, жер астында және суда өмір сүреді. Олар біздің планетамыздың аумағын сәтті игерген жануарлар. Жыландар бұл ерекше жануарлар, сондықтан ежелгі дәуірден бастап адамның қызығушылығын тудырады. Олардың аяқ қолдары жоқ, бірақ тез қозғалады және тез анаулайды. Олардың шабуылынан ешкім де құтыла алмайды. Жыландар саңырау, бірақ өте сезімтал келеді. Олар олжаны олы өткір тістерімен ұрады, немесе оны сақиналарымен мықтап орап алады. Жыландар өздерінің олжаларын тұтасымен жұтып қояды. Бұрдың жақтары мен қабырғалары керемет түрде қозғалады. Жыландардың өзіндік ерекшелігінің көптеген мысалдары келтірілген. Бұл құбылыстың фантастикалық әңгімелерге ешқандай да қатысы жоқ. Жыландар арасында екінші басында болуы сияқты мутация жиі кездеседі. Екі бас жыландар қай жерде кездеседі? Әртүрлі түрлердің мұндай тұлғалары кейде жер бетінде тұрады. Табиғатта олар тірі қалмайды, дегенмен олар террариумдарда ұзақ өмір сүре алады. Бір қызығы, магистральдағы екі бас өзін бір тіршілік иесі ретінде сезінбейді. Олардың әр қайсысы тамақтану кезінде әріптесінен тамақ алуға тырысады. Сан-Диего қаласындағы хайуанаттар бағында корольдік екі бас жылан ұзақ уақыт өмір сүрген болатын. Бұл тіршілік иесінің екі бада өмір үшін үнемі қонышта болды, және белгілі болғандай, бұл негізсіз болмаған. Бір түнде бір бас кенеттен екіншісіне шабуыл жасады. Жанжал хайуанаттар бағының министрінің келуімен ғана шешілген болатын. Құтқарылған жылан ұзақ өмір сүрмеді. Келесі күні жыландар бір-бірімен қайта шабуылға ұшырап, шабуылдаушы жылан қайтыс болды. Калабария. Табиғи жағдайда екі бас жылан өмір сүре алмайды. Бауырымен жорғалаушылардың бір ерекше түрі бар. Ол калабария жыланы. Ол өзін екі бас адам ретінде көрсетеді. Ол жыртқыштарды ғана емес, адамдарды да алдайды. Калабрияның басы бір, өте кішкентай, көрінбейтін көздері бар. Ұзындығы 1 метрге жуық бұл жылан бастарын көміп, жаптардан тамақ іздейді. Ал сақ үшін оның құйрығында қара дақ бар. Ал оның мойнының астында тағы бір ақ түсті құйрыққа ұқсайтын дақ бар. Және ол шынымен де екінші бас сияқты көрінеді. Мұндай трюк әрқашан жұмыс істейді. Ол жауды алаңдатады және қорқытады. Жергілікті тұрғындар калабрияның екі бас жылан екеніне сенімді және одан қатты қорқады. Шын мәнінде ол мүлдем зиянсыз. Бұл жыланның тағы бір ерекшелігі бар. Егер қауіп төнсе, ол тез доп пішінді формада оралады және оны шешу мүмкін емес. Екі бас жылан альбинос. Флоридадағы әйгілі биолог Дэниел Паркер бауырымен жорғалаушылардың шынайы фанаты. Сайын ол жыландардың қызықты сорттарын іздеп, жақын маңдағы батпақтарды кезіп жүреді. Оның үйінде көптеген бауырымен жорғалаушылар тұрады. Де оның қамқоршыларының бірі қызыл қара түсті сөтті гондурас жыланы Паркердің қонақ бөлмесінде жұмыртқалады және олардың ішінен жінішке бала жыландар дүниеге келді. Ғалым ұрпақтарды қарастыра бастағанда ол алдымен олармен не дұрыс емес екенін түсінбеді. Көп ұзамай ол қара қызыл түстің орнына жаңа дүниеге келген жыландар ақ қызыл, яғни альбинос екенін анықтады. Сонымен қатар олардың біреуі екі басты болып шықты. Ғалым мұндай жағдаймен алғаш рет кездесуі. Мамандардың айтуынша екі бас жылан миллионда бір кездесетін жағдай. Олар бір уақытта қоректенеді. Хайуанаттар бағында тамақтану кезінде біреуі екіншісін жемеу үшін бастардың арасына пластикалық шпатель орнатылады. Осымен, достар, бүгінгі қызықты мәліметіміз өз соңына жетті. Сіздермен болған Онай каналы. Келесі кездескенше, достар. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.